Әлбек, Балқия, сәлем. Ой, Валя. Қалайсыңдар? Жақсы, Валя, өзің қалайсың? Жақсы, мұнда не істеп жүрсіңдер? Тыныштық па? А, апамыз жол апатына түсіп. Қашан, қалай жағдай? Мәзе мәсенді. Есі түсі жатыр ғой. А, сен жұмысқа шықтың ба, Валя? А, жоқ, декреттемін. Баламды медосмотрға алып келгем. Айтпақшы, Валя, сен күйеуіңмен бірге жұмыс істейсің ғой осында, иә? Иә, осында жұмыс істейміз. Күйеуіңмен бірге жұмыс істеймін дейді ғой осында. Иә, иә, түсіндім. Жарайды, мен жақсы, Валя, далада күтемін. Жарайды, мен барайын. Күлімхан апа тез сауығып кетсін. Рахмет, аға. Ал күнге күте тұрам деді. Әдібек! Айсара! Не? Ай, сен арыстанмен сөйлестің ба? Не туралы? Ай, қашан қайтады үйіне? Ей, Қылыш, ол қайтады деп кім айтты саған? Айсара, мен саған адам сияқты айттым ғой. Ай, мен үйімде бөтен адамның жүргенін қаламаймын. Барлық еркектер сондай. Қылыш, неге бөтен ол? Ол мен туған інім ғой. Не болды саған сонша кейін кезде бәлездеп? Басқа айналысатын ісің жоқ па? Менің інім даңдығанша жөндеп алана, інілеріңді қарындасыңды. Ой, Айсара. Не Айсара? Айналдырған бір інімді сыйғызбай. Не көрінді саған? Қылыш, мен көңіліме қара сен кішкене. Менің жағдайымды түсінбейсің бе? Жарайды, Айсара, сен тек ашуланбашы. Жарайды, жүре берсін үйімізді. Қылыш, сен адамды ренжітіп аласың да, сондай әдетің жаман сенің. Дабдардай басың. Жарайды қамын ғой, қойшы, Айсара. Қойшы, айналай, мен энергиямды алып. Ой, Айсара, үйге бара берсін, мен қазір барам. Жыным келеді сен сияқты адамдарға. Сәлем, Балзия. Сәлем. Қалың қалай? Жақсы, ақырындап. Айтпақшы, Күлімхан апа қалай болды? Күлімхан апа әлі есі түсі жатыр. Қиын болған екен. Е, айтпа. Сауығып кетсін апамыз. Әмин, айтқаның келсін. Сауда қалай? Жақсы, ақырындап жүріп жатыр. Неге ше? Сендерге мына жерге күшті бір акция жасау керек. Қандай акция? Ну, чтоб сауда жүру үшін, халықты шақыру үшін деген сияқты. Адамайын, мен саған соны ұйымдастырып берейін. Бүгін неше келе істейсіңдер? Оны Балқия дәдеден сұрашы. Мен білмеймін ол жағын. Балқия дәде дейсің ба? Балзия. Кешке серуен деп қайтсақ қалай қарайсың? Сенмен ба? Жоқ, бармаймын. Неге? Әлде басың бос емес па? Жігітің бар ма не? Оны қайтейін демеймін. Оны қайтейін демеген несі? Мүмкін сен маған ұнайтын шығарсың. Мүмкін сен маған ұнамайтын шығарсың. Мен қай жерім ұнамайды саған? Түрің ұнамайды. Түрім? Е ма? Мен түріме не болыпты? Сен өзің түріңе қарап ал, түсіндің ба? Саған гүл алып жүрген мен де ақымақпын. Адамның түріне қарап қандай адам екен қайдан білуге болады? Қаншама қыздар жүгірген артымнан. Ешқайсысына қараған жоқпын осы уақытқа дейін. Ертең зар боласың маған, жете алмай, түсіндің ба? Өзің түріңе қарап ал, саған гүл алған мен де ақымақпын. Ақымақ мен де! Түріңе қарап ал.
Сәлем. Айсара, сәлем. Қалайсың? Жақсы, барлығы. Күлімхан апаны естідім. Қиын болған екен, а? Иә, қиын болды, өзімізді абдырап қалдық. Балаң ба? Иә. Өсіп қалыпты, иә? Аты кім? Санжар. Санжар? Өзі қап-қара біздің Мәдібек сияқты екен, иә? Сен сарысың ғой? Маған тартпаған енді. Иә, тартпаппын саған. Валя, ау. Сен телефоныңды алсам бола ма? Адамның күні адаммен ғой, керек болып қалар деген. Иә, әрине, бірақ мен нөмірімді ауыстырдым, жатқа білмеймін. Давай мен сенің нөмірімді жазып алайын. Жазбалшы, жазбалшы. Ой, Айсара, балаға қара тұршы. Қазір мен дәрігердің кабинетінде телефонымды қалдырып кеттім, қазір. Ойбай, о, тоба, мынау тура біздің қара бәле ғой. Ойбай, әлемде не бір қызық бар, е? Копия, аяғына дейін қап-қара екен. Енді Күлімхан апаның жағдайы бір қалыпты. Физикалық жағынан да ешқандай уайымдаудың қажеті жоқ. Еш жері сынбаған, іш құрылыстары аман есен. Тек мынау бас сүйектерінде аздаған жарақаттар бар. Енді оны облыстан арнайы томография шақырттық бұйырса. Палатаға қашан ауыстырасыңдар. Әй, Мәдөш, андағы жерге отыруға болмайды. Кім? Енді палатаға жақсы болса, бір-екі күнде ауыстырамыз бұйырса. Ақшасын беріп қалаға ауыстырсақ болмай ма? Мәдібек, қазір орнынан қозғауға болмайды. Облыстан арнайы мамандар келеді. Ақылдасамыз енді. Апам комада ма? Неге ештеңе білмей жатыр? Медикаментозный комада. Ауырғанын сездірмеу үшін арнайы ұйықтатып тастадық. Ішке кірсе болмай ма? Мәдібек, болмайды деймін саған. Уайымдамашы, мен жүрмін ғой қасында. Сен де қоймайды екенсің, нерзе. Болды, бара беріңдер жұмыстарыңа. Бір хабарың болса айтам мен өзім. Біз осында боламыз. Апам оянғанда іздейді бізді. Құдай майтегі. Құдай демекші, Құдай берген. Өздерің қалайсыңдар. Келін бала көрінбейді ғой. Келін бала семинарға жіберген бірге. Балаларымен кетті. Семейге ма? Семинарға? Е. Жақсы онда. Апам бақылауымды алам. Еш уайымдамаңдар. Бәрі жақсы болады. Біз осындамыз. Мәдек, уайымдама. Менің кім екенімді білмей жүр екен. Не болды есік теуіп долданып? Ауылдарында кілең немене бәле? Адам менсінбейтінде тұра ма мына ауылда? Шікірейіп көкіректер кілең. Кім ол көкірегін көтеріп жүрген, айтшы маған? Адам ойланбай ма кішкене? Кім оны директор қылыпты? Кімді айтып атсың? Осы үйдің ана дөкейін айтам. Ей, мен анау Мәдібек магазинде балзияны айтып отырмын. Встречаға шақырғанмын ғой. Ойбай, өзінше менсінбейді, шікірейіп тұр ғой. Сені менсінбей жүр ме? Иә. Сен де менсінбе. Сен неге шікіремейсің? Адам қызығатын қыз емес қой. Қылығы да жоқ, не ана бой тәтті-тәш дейіп. Вкустарыңа таңғалам сендердің. Қош, е, сен де вкусыңды көріп жүр қой. Жігітсің ғой, жігітсің ғой сен. Жарайды бізді. Таш шайнап түкіріп жүрмейсің ба? Қызға бола салың суға кетіп отырсың. Ой, қош, не теңеумен сөйлей берсің, адам мен аштым. Неге теңеумен сөйлемеймін? Осының атын айттым мен, арыстан қоймайықшы дедім. Адамның атын қоятын кезде де ойлану керек екен. Бір демелерді аттарды қояды, сосын отырады. Аттарына зат сай болмай. Не енді нанын түр? Қош. Асылым. Енді білесің ғой абысында сөйлей береді. Сен мән бермей оның сөздеріне. Ренжіме оған. Жоқ, ренжіп тұрған жоқпын. Шешем дұрыс айтады. Білмеймін енді бар ғой. Асқар екеулерінің араларында не болғанын түсініп жүрген жоқпын, бірақ енді асыққан ол шайтанның ісі. Жақсылап ойлан, асылым. Кеше бұл асығыс шешім емес. Оның үстіне бұл біздің ортақ шешіміміз. Асылым,
маған ашылып сөйлеш, маған көңілінде не тұр, көкейінде не тұр, соны ашылып айтшы, мүмкін мен саған көмектесермін, ақылымды айтармын. Білесің ғой, менің басымнан көп нәрсе өтті. Кеше түсінесің бе, біздің арамыз суып кетті. Бұрынғыдай сағыныш та жоқ. Бір-бірімізді түсінбейміз. Мен күтуден шаршадым. Мен шыдам таусылды. Оны ойлап жүрген Асқар да жоқ. Тай, сенің шыдамың таусылса, онда маған не болды? Білмеймін, Аслан. Ызаға салмау керек, жақсылап ойлану керек. Мен де сол кезде ашуланып кетіп қалғанымда, онда отбасымыздың бітісі шығатын еді. Беше, сол кезде неге кетіп қалмадыңыз? Қалай кешіре салдыңыз? Ай, үй болу қиын ғой. Үйлену оңай. Әйел адам төзімді болу керек Аслан. Еркек не ол? Еркек ол түзін адамы. Асқар, сәлеметсіз бе? Әсем, қалайсың? Жақсы, рахмет. Тағы да қолын сындырғасың бері Асыл. Мен саған айтам ғой, тыныш жүр, шошаңдамай деп. Бәрі жақсымын өзіңді, қалай? Бәрі дұрыс, рахмет. Сіз не істеп жүрсіз? Осында апам емделіп жатыр. Онда апаңыз тезірек сауығып кетсін. Балалар қалай? Жақсы, үйреніп келе жатыр. Жақсы онда. Жарайды, кездескенше. Тыныш жүр. Әй! Балзия деген сен бі? Иә, мен. Не болды? Сен кім жұмыс қалды бұл жүрген? Сен қайдан келгенсің өз? Балқия тәте, менде опыт бар. Қандай опытың бар? Енді мен қалада супермаркетте істедім ғой. Супермаркетте істесең ең бар мұнда ауылдың кішкентай магазинінде? Келгім келді? Келдім. Не бопты? Сен маған үйтіп шақылдама, бері қара бер. Сен кімсің арыстанды менсінбейтін? Көкірегінен нагла итеретін кімсің сен? Айсара, тұрыстық па? Сен маған ваше сөйлеме. Сүндің ба? Сен жақында қарабет боласың. Үй тұрмақ көшеге шығалмай қаласың. Қара пәле. Мағатын жын ұрған ба? Білмеймін. Ішінде баласың оса басынан періп қалжым еретін.